тікелей эфирде қосылайық жобасы. Ендігі кезекте біздің арулар, біздің мистер, біздің ең сұлуларымыздың марапаттау рәсімі көптен күткен байқауымыздың ең шешуші сәті. Олай болса, қыздар дайынсыздар ма деген сұрақ. Және бірінші кезекте дәл осылай барлығы аман есен абыроймен аяқталуымен өздеріңізді құттықтаймын. Сіздер жарадыңыздар өте жоғары деңгейде. Барлығын атқарып шықтыңыздар және биыл конкуренция өте жоғары деңгейде болды. Мен оны сөзсіз кесіп нақты айта аламын. Ақтөре, келісесіз бе мысалы? Айтып-айтып тастаңызшы. Яна ханым, қиналдым мен. Кімге берсем деп шынайтын. Бере алмай атырым ғой соны. Сон негіз неқті қыздарын бәрі мақтап кеттің келеді, маладес шықайсы, не істемей, ұялмай, өз өнерлерін көрсеттіп, кімнің қандай өнері бар екен, біз көріп алдық, зато күшті болды. Диана ханым, бізде де жігіт сұлтан өткен кезде де бәрі күшті болды, сол қыздардікі вообще күшті болды. Иә, қыздардікі расымен де өте ерекше болды. Бек сұлтан мырза. Иә, Диана ханым, негізі тұлғаның бойындағы ең бір ұлы қасиеттердің бірі ол жауапкершілік қой. Сондықтан осы қыздарым сол жауапкершілік деген қасиетті мойындарына арқалап өте керемет өнер көрсетіп, елдің алдында, халықтың алдында бір сондай тамаша дүниелерін паш етті. Халық мен кеше сырттан болсын тамашаладым Диана ханым қыздардың өнеріне. Енді сөзім жоқ, өте керемет. Қыздар барлығы жоғары деңгейде орындап шықты. Жанды дауыста қыздар ән айтты, оны да көріп таң қалдым. Қыздар таңғалдырды былайша айтқанда, бір сөзбен айтқанда. Керемет. Рахмет. Қайырлы күн, Диана. Қайырлы күн. Мейрам құтты болсын. Бірге болсын. Енді мисс қосылайықты басынан аяғына дейін көріп келатырмыз ғой. Өте жоғарғы деңгейде дайындалған, барлығы бір-біріне конкурент болуға лайық қыздар деп ойлаймын. Сол себепті қазір енді кім қаншасын орын алса да мойымаңыздар, өйткені бұмен өмір тоқтап қалмайды. Бұл жай ғана бір сәт. Сол себепті барлықтарыңызға сәттілік тілеймін, жеңісті болыңыздар. Бұл жобада мен былай айтар едім, біз үшін барлық 9 ару да нағыз мисс. Қай қайсысы болмасын, бірінен бірі өтетін сұлу, бірінен бірі өтетін дара арулар. Және айтпақшы, айтуға ұмытып кеткен екен біз бүгін қатарымызға екі апталық демалыстан, үзілістен Серік мырза да қосылған екен. Қалайсыз Серік мырза? Амансыз ба? Наурыз құтты болсын. Не істедіңіз екі апта? Динара ханым. Ой, Диана ханым, кешіріңіз. Наурыз мейрамы құтты болсын. Рахмет. Бәрі жақсы болсын, жаңа жыл құтты болсын дейді. Жаңа жыл құтты болсын. Сіз кімге жанкүйер болдыңыз? Жанкүйер, қыздардың бәріне жанкүйер болдым. Бәріне керемет өтіп жатыр жоғарғы деңгейде. Бәріне сәттілік деймін. Рахмет, Абзал Харди. Сіз үйде көрдіңіз бе, Сарағаш аман ба? Иә, Сарағаштың жұрты бәріңізге сәлем айтты, дұғай-дұғай. Сәлемат болсын. А негізі шыны керек, мойындау керек, көрген жоқпын. Көрген жоқ. Көре алмадым, иә. Не істедіңіз сіз? Сол қутыршылық қой баяғы, білесіз ғой мен, қутыршылықпен шапқылап жүремін ары бері. Иә. Сол негізі кеше көріп қалдым бір атрибуттарын көріп қалдым да, Гүлназым бір үстіне шығып бара жатқанын көріп қалдым да, бір иә, қай қайсысы болса да лайықты ғой негізі. Бәріне сәттілік тілеймін. Жеңілген қыздар мойымасын, сол айтарымыз. Иә. Ал жігіттер тағы кімнің айтары? Диана ханым, айтады ғой, главный участие дейді ғой, не победа. Короче, қыздар мойымаңдар. Бұны екі жыл қатарынан қатысқан ханзадалыққа үміткер жан айтып жатыр. Иә, Ақтөре? Үшінші рет қатысып, ханзадалықты жеңіп қайтсаңыз да болады. Иә, расымен осы жерде отырған қыздардың барлығы мисқа лайықты. Әрбір қазақ қызы осы жерде отырған бақытты болуға лайықты. Осы жерде дұрыс айтады, мойымаңыздар, бұл өмірлеріңіздің бастамасы болсын. Ары қарай да осылай жарқырап, не только қосаяқта, өзіңіздің жеке өміріңізде де мис болып жүре беріңіздер қыздар. Сәттілік баршаңызға. Иә, ер жігіт ханзада. Енді қыздарымыз осы 4-5 күндіктің көлемінде биінде көрсетті, әнінде көрсетті, түр-түрлі сәнді киімдерінде, образдарында көрсетті, жан жақта актер шеберлігін көрсетті, керемет өтті деп айта аламын. Барлықтарыңа тек сәттілік. Иә, бүгінгі Диана ханым, бүгінгі келіп жеткен наурызымыз құтты болсын. Қыздарға енді бүгін 22-ші наурызға мисті анықтайтын сәт екен. Баршаңызға сәттілік. Осындай керемет күні қай қыз мис болса да тек лайықты қыз мисін алсын. Сол себепті қыздар ешқандай мойымаңдар.
Сәттілік тек алға сіздерге. Диана хан, негізінде ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Негізі осы қыздардың сайысы басталған кезде мен айтып едім, ол менің осы фаворитім бар деген сияқты. Бірақ мына жерде қыздардың сағын сындырмау үшін мен айтпаған болатын. Бірақ енді уже айтатын уақыт келген сияқты. Менің фаворитім таныстырудан бастап келе жатқан Гүлназым. Мен Гүлназымға балет еттім, өйткені барлығына ұнады маған шынымен де. Таныстыру да, өз өнері де басқа да басқа. Бірақ мына жерде қыздарға айтқым келетіні, барлықтарың мисс болуға лайықтысыңдар. Жоғары деңгейде өте күшті және де тамаша өтті. Диана ханым, барлықтарына қосылам, қыздардың барлығы өнерлі. Мен бәрінде риза болғаным. Инкар соңынан қатысып, бүткіл өнерлерін көрсетіп отыр ғой. Инкарға ризамын. Қыздарға сәттілік, барлықтары бір-бірінен кем түсіп отқан жоқ. Иә. Ал тағы жігіттер, алып қосарларыңыз бар болса, айтып үлгеріңіздер. Хуршет енді әрине кімге жанкер болғаны әу бастан белгілі болды. Барша қазақстандықтарды келіп жеткен наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Диана ханым, сізді наурыз мерекеңізбен ұлы соң болсын, ақымол болсын дегім келеді. Жалпы енді қыздар бір-бірінен кем болмаса, артық болмаса кем емес, аға бәрі бір-біріне өткен өнерлі. Жалпы енді бұл жақтан мисс атағын ала алмасаңыздар да, алмай қалған қыздар болса да, сіздер бір жеке тұлғасыздар. Кейбір кісілердің жүректеріне қалып қойған миссіздер, жалпы ата-аналарыңыздың да айтып отқан. Жалпы өмірде де жолдарыңыз болсын деген келеді. Не деймін басқа? Диана ханым, қош келдіңіз, бола ма? Досым, Ізбасар мырза. Енді жігіттердің сөзіне қосылып кетейін. Мынау қыз деген бұл әрқашан елдің көркіне бағалайтын дана халықпыз ғой. Алдымызда күліп ойнап жүрген өзіміздің көрікті арулар бәрі лайықты. Енді менің фавориттерім ішінде енді өткенде бірінші негізден айтқан мен Айдана, Гүлназым, Нұржамал. Деп тағы 9 арудың барлығын айтайық. Бәрі аға. Иә. Дұрыс. Сәттілік. Иә, Диана ханым, негізі 1000 жүректің ішінен шын жүрек бәрі оза шабады ғой. Сондықтан да егер қазір қыздардың біреуі мис болып жатса, қалған қыздардың сағысын басыншы деймін да. Қалған қыздар ренжімеңіздер, өкпелемеңіздер. Өмір бұмен бітіп қалмайды. Алда талай сайыстар, сындар болады. Соның барлығына сүрінбей өтіңіздер. Ал енді олай болса, 9 бірдей сұлуларымызды студиямыздың төріне шақырса, қошеметтеріңізбен, қолдауларыңызбен. Мінекей, осы соңғы күндердің басты кейіпкерлері осы жандар, барлық қошеметте. Халықтың бар ықыласы, ілтипаты тек қана өздеріңізге, және тағы да ерекше астын сызып өтетін жайт, осы байқаудың арқасында 9 бірдей аруымыз тек қана өздеріне тиесілі жанкүйерлерді таба білді көрермен арасынан. Өздерінің фан парақшалары тек қана өздеріне бастан аяқ қолдау білдірген қаншама көрерменіміз бар. Сіздер үшін бірге мұңайған, сіздермен бірге қуанған, сіздермен бірге күлген. Сондықтан осы орайда көрерменге де алғысымызды білдіреміз. Қашанда дауыс беріп, біздің аруларымызды қолдап, қолпаштап жүргендеріңіздің өзі біз үшін үлкен-үлкен жетістік. Сондықтан бұл жерде сіздердің де еңбектеріңіз өте зор. Және дәл қазір рұқсат етсеңіздер, енді марапаттау рәсімін бастаймыз. Ал олай болса, студиямыздың төріне әуелі Абылайды және Зухра ханым, өзіңізді біздің мисс қосылайық, 2021 есебінде шақырсақ. Жоқ, сіз тағасыз. Мінекей. Ең бірінші Зухра ханым номинация бізде сүйкімді ару. Және айта кететін жай, тәж мәселесі бойынша Жаннат өзінің тәжін өзінде алып қалды. Зухра ханым әрине мен өзімдікін де бермеймін деп шешті. Сондықтан 2022 миста жаңа тәж болады. Әр мистің өзіндік бір тәжі. Енді мис қосылайық 2021 байқауына қатысып, ерекше өнермен көзге түсе отырып, халық арасынан, әсіресе жігіттер тарапынан үлкен қошеметке ие болған ару бізде бұл жолы. Жәмила сұлу! Thank you.
енді бізде келесі кезекте өнерлі ару. Өнерімен талайды тамсандырған, өзінің өнерімен талай жігітті құлатқан, өзінің қылығымен ерекше есте қалатын және дәл осы байқаудың жаңалығы бізде. Нөлдір қыздарыңыз! Бұл номинацияға келген кезде енді біз бірден шешім қабылдадық, еткені расымен де болашақта өзінің түскен әулетіне барып, нағыз пысық келін атанатын бір жан бар бізде. Расымен де өте жақсы жар бола білетін, жақсы ана, жақсы өнегелі келін ретінде көзге түскен. Сыр елінің аруы Меруерт қыздарыңыз! Енді бұл номинацияға келсек, сөзсіз түсінікті сияқты, талай жігітті өзінің қылығымен ақ масайтатын, талай жігітті өзінің қылығымен ақ құлататын, өзінің мың бұралған биімен талай жұртты тамсандыратын. Әрине, биші қыздарыңыз Іңкәр сұлу! Білімді, ақылды, зерек мистің кезегі және осы додалардың барлығында өзінің ерекше білімімен көзге түскен, өзінің нақты мінезімен талай жұрттың жүрегінен орын ала білген. Білімді ару бізде, бұл жолы Тараздың сұлуы Ақерке! Енді бізде тек қана 4 лента қалды және креативті ару номинациясы. Мисс Қосылайық 2022 байқауына қатысып, бірінші сайыстан соңғы сайысқа дейін ерекше дайындықпен көзге түскен, ерекше креативпен көзге түскен Әділғазы жүрегінен орын таба білген, көрерменді өзіне қарата білген, креативті ару бұл байқауда. Аружан қыздарыңыз! Лентаңыз құлап қалды. Және де, Аружан, сізге осындай ерекше Мисс Қосылайық 2022-ден естелік сыйлық Розалар Аққалым Флауэр Соуп компаниясынан өзіңізге ерекше Аружанға деген қошеметтеріңіз. Енді қымбатты көрермен. Екінші вице Мисс Қосылайық 2022. Енді номинациясыз қалған үш арулар бір қадам алға жасасаңыздар. Ортаға жақындаңыздар, келіңіздер. Екінші вице мисс Қосылайық. Өзінің асқан жауапкершілігімен көзге түскен, өзінің сонда ерекше болмысымен тәнті еткен, мәңгілікке бұл байқауда естелікке қалатын қыз, ерекше дайындық болды сөзсіз. Және әбден бұл атаққа лайық ару,
өте қымбат екінші вице-мисс қосылайға тағын женіп алған қыз. Нұржамал сұлу. Екінші вице-миске арнайы біздің достарымыз, біздің партнерларымыз Big Box компаниясынан ерекше тек қана сізге арналған сыйлық. Сонымен қатар, әрине халей тәттісі өзіңізге сыйлыққа. Және де бұл косметикалық набор сізге. Және де тағы да естелік үнемі үйіңізге қойып-қойып қарап отырасыз. Аккалым Флауэр Соуп компаниясынан сабыннан жасалған раушан гүлдері өзіңізге сыйлыққа. Нұржамалға қошеметтеріңіз. Құтты болсын Нұржамал, құтты болсын барша арулар. Енді бізде екі бірдей аруымыз қалды, ал менің қолымда дәл қазір бірінші вице-мисс қосылайық 2022 номинациясы. Енді байқау басталған күннен ақ Айдана мен Гүлназым ерекше көзге түсті. Көрермен бірден екі тарапқа бөлінді. Дәл солай Әділғазы да бірден екі жаққа бөлініп кетті. Таңдау өте қиын болды, сөзсіз, еткені дәл осы екі арудың дайындығы, дәл осы екі арудың жауапкершілігі, дәл осы екі арудың женіске деген ұмтылысы мен ынтасы өте зор болды, көрермен көз айым, деп санады екеуін бірдей. Сондықтан дәл қазір бізде жарнама. Жарнамадан халеймен бірге оралды. Қымбатты көрермен, ең жауапты сәтте тұрмыз дәл қазір. Қалайша хабарлаймыз, қолымыз да дірілдеп тұр, дауыс та дірілдеп тұр. Айтқанымдай, дәл осы екі арудан таңдау жасалды. Және қолымдағы лента, бірінші вице-мисс қосылайық 2022. Және бүгін 22-ші наурыз 2022 жыл. Дәл осы номинацияны таза еңбекпен, өзінің женіске деген құлшынысымен, көрермен тарапынан ерекше қолдауға ие болған ару. Бірінші вице-мисс қосылайық 2022 Айдана қыздарыңыз! Және де Big Box-тан ерекше бірінші вице-мисқа арнай дайындалған осындай сыйлық біздің серіктестерімізден Айданаға. Және Аккалым Флауэр Соуп күтімді талап етпейтін гүл шоқтары сізге өзіңізге сыйлыққа. Құтты болсын! Ал енді қымбатты көрермен бізде Мисс қосылайық 2022 кім болды екен деген сұрақ. Кім? Кім? Түркістанның сұлуы Гүлназым аруларыңыз. Және біздің Big Box
Достарымыз Гүлназымды жақсы танығандықтан Гүлназымға сай етіп, арнайы өздерінің сыйлықтарын беріп жіберген екен. Көп-көп рахмет. Ал енді менің қолымдағы сертификат Нанду аралдарына, Индонезиялық керемет мейрамханаға, екі адамға, кешкі романтикалық асқа, ерекше атмосфераға бөленіп қайтуға сіздерге сыйлық Нанду мейрамханасына. Және де мистер қашанда сұлу болу керек. Және де Callum Flower Soap компаниясынан сізге де осындай гүл шоқтары. Және де әрине балапаныңызға Димашқа тәтті халей себетті. Ал енді ортаға келсеңіз. Шын жүректен құттықтаймыз. Және Мисс Қосылайық 2022 Гүлназым болды. Соңы емес, тағы да бір мәрте студияға Абылайды шақырсақ, бұл менің атымнан біздің сұлу аруларымызға, барлықтарыңызға бірдей естелік сыйлық, және кітап қыздарға, әсіресе мистерға ең қажетті сыйлық деп ойлаймын. Қашан да білімді болып жүріңіздер. Сыртқы сұлулық ол бөлек, ал ішкі білім, ішкі жан дүниенің әдемілігі ол мүлдем бөлек дүние. Сондықтан Сайын Мұратбековтің «Жабайы алма» кітабын мен біздің ең қылықты аруымыз Инкарға ұсынамын. Инкар, бісміллә, құтты болсын. Және де рахмет, Зухра ханым. Және менің шетел әдебиетінен ең бірінші оқыған кітабым, романым, бұл «Поющие в терновнике» Ақерке, өзіңізге ең сүйікті кітаптарымның бірі. Және ерекше философияға толы кітап, бұның барлығын мен оқығам сіздерге. Бұл бізде Нұржамал қайда? Нұржамал сізге. Ал тағы да осындай кітап, ерекше философияға толы біздің Меруерт ең пысық аруға. Және «Махаббат қызық мол жылдар» ең керемет туынды деп есептеймін қазақ әдебиетінен. Және бұл бізде Мисс Мөлдірге. Және тағы да бір сондай кітап біздің Мисс Жамилаға. «Махаббат қызық мол жылдар». Және де тағы да бір кітап бұл менде біздің Аружан қайда. Ерекше мәнге философияға ие, оқыңыздар барлықтарыңызға ұнайды. Және Мишель Обаманың кітабы болашақта президенттің әйелі болсын деген ниетпен мен Айданаға сыйлаймын бұл кітапты. Рахмет. Бұл сізге. Және «Қашаңда өзіңді жақсы көр» кітабы бұл біздің Мисқа, біздің Гүлназымға. Құтты болсын жеңістеріңіз. Ал енді біздің Зухра ханымның да тағы да сыйлықтары бар біздің аруларға деген. Ал сөйлеп жіберсеңіз әрине болады. Негізі өте қуаныштымын Гүлназым сен үшін. Бірінші сені құттықтағым келіп тұр бүгінгі жеңісіңмен. Бұл жеңісті действительно заслуженно дейді ғой. Өзің осыны алып шықтың, өзің ақтап шықтың бірінші турдан бастап. Қыздардың барлықтары керемет болды. Мен жаңадан келген қатысушылардың барлық қырларынан көрдім. Өте тәнті болдым өнерлеріңе. Қыздар барлықтарың өте керемет выступать еттіңдер. Молодцы. Сендерді шексіз сыйлаймын, жақсы көремін. Құттықтаймын. Және де қыздар әдемі болып жүрсін деген мақсатпен әшекей бұйымдар алып келдім қыздарға. Кімге? Барлық қыздарға? Барлық қыздарға әшекей бұйымдар. Біздің Мисс Қосылайық 2021 Зухра ханымның қыздарға деген ілтипаты. Ішінде 100 теңге бар дейді Ақтөре. Барлығын бірде елеп ескеріп алып келген екен. Не деген жомарт ханшайым.
Және бұл мамық көрпе. Я бұл мамық көрпені Гүлназымға өзінің жартысымен бақытты болсын деген мақсатпен. Қыз жасауы. Қыз жасауына қосуым деп табайық. Керемет, керемет. Шын жүректен және де өзімнің мойнымдағы алтын алқамды Гүлназымға бұл жерде шексіздіктің белгісі өте мен үшін важны алқа еді. Мен саған шын жүректен сыйлағым келеді осыны. Өмірде сенде шексіз мүмкіндіктер болсын деген келеді. Енді қыздар ренжімендер, қолымнан келгенше алып келіп жатырмын енді. Соңғы алқасына дейін шешіп беріп жатыр енді қаншайым. Халықтың, көрерменнің, жақындарыңыздың сізге деген құрметі мен махаббаты дәл осы шексіздік белгісіндей шексіз болсын. Зухра, Диана ханым, ау? Айта кетсем, Зухра ғана корона ұнақпаған сияқты алтын берді ғой, ауыстырып алсайшы. Жоқ, өзінікі де жарасымды әдемі. Я осы мен негізі өзімнің коронамның екі тасы түсіп қапты. Арбер қайта-қайта тағып қоймай қойып едім. Сонымен екі тасы түсіп қалды. Әйтпесе коронамды да шешіп берер едім енді. Жаңа меске, жаңа әдемі алтын корона. Сондықтан шын жүректен қуаныштымын қыздар, рахмет. Керемет Зухра ханым, жайғасыңыз. Ал біз ортаға Индира ханымды шақырамыз. Индира ханым, келіңіз. Ау, бастықасынан бастаймыз ба? Иә, бастайық. Микрофонды алыңыз. Өзінің рейті бар екен. Диана ханым, барлықтарыңызға қайырлы күн. Негізі өте керемет бүгін Наурыз күні. Барлықтарыңыз бақытты болыңыздар, ауырмаңыздар, отбасыларыңыз аман болсын. Жұбы жоқтар, үйленіңіздер, күйге шығыңыздар. Осы жерден бәріміз бақытты болып шығып кетейік. Енді Диана ханым, мына жерде бізде арулардың арасында шынменен енді орын алмайған аруларымыз бар. Соларға арнайлап алып келдім негізі. Өйткені бұлардың да еңбектері әрине өте көп. Сондай жомарттықпен, сондай өздерінің несін көрсетіп жатыр. Бар шығармашылығын, өнерін, парасаттылығын, көркем мінездерін. Сондай қуаныштымын қыздар. Тек мұнаймаңыздар, сіздерге арнайлап сыйлығымды алып келдім. Керемет. Ал. Қошеметтеріңіз, қолдауларыңыз болсын. Яна ханымна енді бір ерекше сыйлығым. Мені Тамирис қылды осы жерде сахнада. Мені бақытты ана қылды. Бұл Айдана. Өткен сен мен үшін ерекшесің. Шыныменен. Сен үшін. Доллардың ақша жинайтын. Айдананың жақсы көретін енді затын сыйлыққа беріп жатыр Индира ханым. Копилкасы, доллар жинайтын копилка. Неге жылап қалдыңыз? Өйткені шыныменен сахнаға бірінші ұсыныс жасаған осы кісі болатын. Айдана өзі звондап, сіздің сахна шыққан қалаймын деді. Тамирис боласыз, сосын жаңағы соңғы көрінісін дейді, ана боласыз деп айтты. Сондай бақытты ананың рөлін ойнап беріңіз деп. Негізі шынменен бір сонда керемет ұсыныстар бастан Айдана түсіріп өзінің ұсыныстарын айтып жүреді. Ол ненің белгісі деп ойлаймын, ол сыйластықтың белгісі деп ойлаймын. Айдананың маған деген сыйластығы. Сол үшін Айдана, бақытты бол, ауырма, жылама, копилканы тұрмыс шығам деген шейін жинап бақытты бол. Рахмет үлкен Индира ханым, жарайсыз, не деген жомарттық. Ал енді мен бір ханзаданы шақырсам, бізді арулармен суретке түсіріп жіберсеңіздер. Естелік сурет болса? Ал, я кім? Мәс саған жігіттер тіпті ұсынысты қабылдағысы келмейді. Ал. Жігіттер, біз күтіп тұрмыз. Сулифа жасай сонда. Жиналыңыздар. Ә,
Және ер жігіт видеоға түсірсеңіз, ал біздің ер азаматтар арт жақта отырған қосылайық деп ұрандатса, мисс қосылайық деп ұрандатса. Және тағы да бір мәрте студиямыздың төріне Абылайды шақырамыз. Сыйлықтар әлі аяқталып жатқан жоқ. Бұл керемет гүл шоқтары біздің Айданаға. Кімнен? Кішкентай жанкүйері Шұғыладан. Шұғыладан Айданаға табыстайық. Және Асеке, сіз ортаға келгіңіз келмей ме? Мен білем ола. Асекенің племянницасы, туған апайының қызы, ана жылдар туған күн кешінде көргенмін. Асеке үлкен рахмет, Шұғылаға үлкен рахмет. Жалпы барлықтарыңызға үлкен рахмет. Барлық отырған ер азаматтар, қыздар барынша қолдау көрсеттіңіздер. Мен білем, біреулер үшін мен мисс қосылайық, және мен әрдайым солай болып қаламын, мен оны білемін. Гүлназым, сені құттықтаймын. Барлықтарыңыз лайықтысыздар, барлықтарыңызды қатты жақсы көремін, барлығымыз өте қатты қобалжыдық. Шұғыла жаным, рахмет. Асекенің отбасына мың да бір алғыс. Рахмет, Асеке. Диана ханым, біздің Айдана ханымды басынан баста қолдап келеді. Негізі бәрін қолдап келеді, Айдана ерекше жақсы көреді. Шұғыладан гүл шоқтарын мен қобалжып тұрмын шыны керек. Барлық қыздарды құттықтаймын шын жүректен. Рахмет сізге. Жайғасыңыз. Ал енді келесі қошеметтер біздің мистерға, біздің сұлуларға, біздің ең керемет аруларға ғана арналады. Шын жүректен тағы бір мәрте құттықтаймыз. Ал Гүлназым, сізден сөз. Қайырлы күн қазақ елі, мені қолдап осылай маған барлық қолдауларын білдірген әуелі халыққа, өзімнің отбасыма, барлықтарыңызға үлкен рахметімді айтамын. Және де алдында таныстыруда айта кеттім ғой, енді дәлелдеймін деген сияқты тағы да бір рет айта кетсем. Ешкімге де жоқ өкпем, бөтендігім, мерейіңді мен үстем еттім бүгін. Ханшайым қыз дәлдеп кетті міне, қосылайықтың ханшайымы екендігін. Және де қыздар, сіздерді барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймын. Айдана, Аружан, барлық қыздар, негізі барлығымыз кәдімгідей дайындалдық, бүкіл дайындығымызды, ынтамыздың барлығын салдық. Енді осылай дәрежеге жеткенімізге шүкір, үлкен рахмет. Рахмет, Гүлназым, шын жүректен құттықтаймыз. Енді келесі жылға дейін дәл осындай сәтте кездесіп, сіз мисс қосылайық 2023-ке осылай бір марапаттау рәсімін табыстайсыз. Сол күндерге бірге жетейік. Сол кезде сіз тұрмыста өз балаңызбен деген сияқты. Құдай қаласа, бұл тәжде барлығы мен үшін үлкен жауапкершілік, үлкен мәртебе. Оны адал ниетпен, мәртебемен алып шығам деген ойдамын. Сондықтан Үңкәр, Жамила, Нұржамал, Мөлдір, Меруерт, Ерке, Қызақ Ерке, Аружан, Айдана, Гүлназым, біз сіздерді жақсы көреміз, барлықтарыңыз бірдейсіздер. Сіздер ең тамаша, ең көрікті, ең дарынды, ең білімді. Енді қазақтың ұлдары да азаматтары бір-бірін батыр десе, қазақтың сұлулары бір-бірін қашанды ақылды, әдемі, көркем, бірін-біріне тек қана лайықты, өте жоғары деңгейдегі сөздерді айтсын. Біз сіздермен мақтанамыз. Бүгінгі жеңіс ортақ. Бақытты болыңыздар, аман болыңыздар. Керемет, керемет. Осылайша марапаттау рәсімінде аман есен өткіздік. Бұл күнді бізден бөлек қыздар ерекше күткен еді.
Енді қалған сыйлықтары өздерінің жігіттері, жұптары, табыстай жатар, гүл шоқтары болсын, басқа да ерекше естелік сыйлықтары болсын. Ал енді ер жігіт ханзада құттықтау сөз өзіңізде. Я өз мәресіне жетті ғой, енді мисс қосылайық кім екені анықталды. Гүлназымды шын жүректен бірінші орында құттықтаймын. Расымен де өнерің барлық жағынан өте керемет болды таныстырудан бастап. Жалпы барлық қыздар өте керемет. Расымен де сөз жоқ, бір сөз жеткізе алмайсың. Өте керемет, өте керемет. Ақтөреде айтып отырмын мына жақта өте керемет деп. Айдананы құттықтаймын, үшінші орын алған Нұржамалды құттықтаймын. Барлығы қылықты, сүйкімді аурулар, креативті аурулар барлықтарыңызды құттықтаймын. Өте керемет болды. Я Бексултан Мырза, Ақтөре, барлық жігіттерден кішігірім құттықтау лебізі болсын. Құрметті арулар, бүгінгі жетістіктеріңізбен, бүгінгі жеңістеріңізбен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Ешқайсыңызды бөліп жармаймын. Я ең бастысы бүгін мінекей мисс атанып отырған Гүлназымды шын жүректен құттықтағым келіп отыр арнайы. Және Айдана, барлығың қыздар, барлықтарың осы жеңіске, осындай мәртебеге лайықсыңдар. Ең бастысы қосылайықтың мисі болмасаңдар да, өз кухняларыңның мисі болыңдар құдай қаласа. Диана ханым, және де Гүлназым, сені шын жүректен құттықтаймын. Сен өзіңнің қандай екеніңді көрсетіп, осы жерде паш еттің, дәлелдедің. Сені тағы да құттықтаймын. Және де қыздар, сіздерді де шын жүректен құттықтаймын. Осылай аман есен бір апта осын барлығын өткердік. Барлығы жақсы. Сіздер барлықтарыңыз мис болуға лайықтысыздар. Ешқашан көңілдеріңіз түсірмеңіздер. Барлығы керемет болсын. Я Диана ханым, Гүлназым, шын жүректен құттықтаймын. Бас жүлдең құтты болсын. Иә, осылай миссқа лайықты болып жүре бер, ары қарай бақытты болып кет. Және де қыздар, қалған қыздар, көңілдерін түсірмеңіздер. Бұл мен өмір бітіп қалған жоқ. Көрдік, барлықтарыңыз өздеріңіздің көрермендеріңіз бар, қолдаушыларыңыз бар, бәрі қуанып жатыр қазір. И сіздерге осындай әп-әдемі қыздар әкелген әке-шешелеріңізге рахмет. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Асылбек? Иә, негізі барлық қызды құттықтаймын, Диана ханым, ешқайсысын бөліп жармаймын, бірақ Гүлназым, сені шын жүректен құттықтаймын, молодец, өзіңдікін дәлелдедің, басында айтты, істеді. Айдананы да шын жүректен құттықтаймын, Нұржамалды да, Аружанды да, қалған қыздарды да. Негізі, Диана ханым, шынымен де өте жоғары дәрежеде өткен мисс болды. Иә. Құтты болсын баршаңыз. Есте қалады. Есте қалар. Султан? Айтып алсын дейді, дайындалып алайын дейді. Гүлназымды шын жүректен құттықтаймын, Айдананы, Нұрханы, бүкіл қыздарды. Бұйыртса, Гүлназым, Данияр Мырза менен бақытты бол. Тойыңда кездесейік. Барша қыздар шын жүректен құттықтаймын. Негізі Хуршет, осы кезде сізді мақтап кетейінші. Жарнама болған кезде Нұржамал екеуі жақындап, сіздерге осындай байқауды ұйымдастырғандарыңызға рахмет. Біз бұған да негізі дәм етіп едік, бірақ осындай екінші титулды мисті беріп жатқандарыңыздың өзі біз үшін үлкен жеңіс деп, өздерің сондай бір жүрек жарды алғысын келіп білдірген кезде мен өз-өзімді ұстай алмай қалдым. Мен сіздермен мақтанамын, Хуршет, Нұржамал. Сіздердің көңілдеріңіз ешқашан кірлемесін. Дәл осындай пәк күйінде сақталып қалса, сіздерде нағыз керемет өмірлік серік те, өмірлік отбасы да, жанұя да шығады дегім келеді. Иә, дұрыс айтасыз, өте орынды. Жалпы барша қыздарды шын жүректен құттықтағым келеді. Бұл мен енді орын алмаған қыз болсам, мұнаймаңыздар, әлі талай жарыстарды бағындырасыз, белестерді бағындырасыздар. Ал ерекше мына жүрегімнің жартысын ерекше құттықтағым келіп отыр. Бүгін екінші вице-мисс қосылай құтты болсын. Әрмен қарай талай белестерді бағындыра бер, жүрегім жартысы болып жүре бер, мәңгі бірге бақытты болуымыз нәсіп етсін деген келеді. Иә, енді Султаннан құттықтау. Ал қыздар, мына өте қиын, өте психологиялық тұрғыдан үлкен төзімділік көрсеткендеріңіз үшін сіздерге көп-көп рахмет. Негізі халық тек мына күшті көріністі, жақсы өнерді бәрін көріп жатыр ғой, бірақ оның артында қаншама еңбек, қаншама көз жас, қаншама араларында ұрыс керіс деген нәрселер. Енді ол болатын дүние ғой, әрбір конкурста, әрбір жаңа бақталастықта. Сондықтан барлықтарыңыздың төзімдеріңізге, қатысқандарыңызға, осыған үлестеріңізді қосқандарыңызға көп-көп рахмет. Гүлназымды шын жүректен бүгінгі лайықты жеңген жеңісімен шын жүректен құттықтаймыз. Осы енді осы абыройлы жеңісіңмен алған коронаңды келесі жылы абыроймен ұстап, абыроймен тапсыруыңа тілектеспін. Ал жалпы бұның бұл нәрсені егер глобально қарайтын болсақ, бұның ішінде қаншама біздің еліміздің құндылықтары, салт-дәстүрі қозғалды, қаншама әдемі біздің көне киімдер,
қыздардың өнерлері көрсетілді. Сондықтан ең бірінші біздің осы барлығын атсалысып көрсеткен сіздерге осындай нәрсені жандандырып жүрген біздің қосылайық ұжымына үлкен алғыс. Қошеметтеріңіз болсын. Ұжымдағы әрбір адамның үлесі үлкен көп бұл жерде. Сондықтан осындай дүниені біз арғыры алып кете беруіміз керек, жандандыруымыз керек, насихаттауымыз керек. Көп-көп рахмет. Ал бізге ұқсасы келетіндер олар ерунда. Рахмет, Султан, және байқаудың бірінші күндерінен бастап расыменде әр қыздың кішігірім бір 3-4 минуттық нөмірінің артында қаншама редакцияның, техникалық команданың, қаншама продюсерлердің атқарған еңбегі жатыр. Сондықтан расыменде бұл жолда қосылайықтың ұжымының атқарған рөлі де өте ерекше, өте зор. Сондықтан қосылайық ұжымына тек қана респект. Бізде дәл қазір жарнама, жарнамадан кейін әр аруымыздың, әр мисіміздің әсерін, эмоциясын бірге тыңдайтын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жарнамадан Халимен бірге оралдық, ал бізде марапаттау сәті рәсімі аяқталды. Ендігі кезекте әрбір мистің сезімі, алған әсері тыңдасақ, бөлсеңіздер арулар. Жамила бастаса. Қайырлы күн, Диана ханым. Қайырлы күн. Қазақ елі, келіп жатқан мерекеміз құтты болсын. Барлықтарыңызға береке, мол бақыт тілеймін. Енді әрине қобалжу болды, себебі бұл мен үшін ең бірінші тәжірибе. Мен бұндай конкурстарда ешқашан қатысып көрмегенмін. Сондықтан да мен Гүлназым, Айдана, Нұржамал және Аружан үшін өте қуаныштымын. Себебі олардың жаңағы жауапкершілігі мол болды, қатты тырысқаны көрініп тұрды. Сондықтан да менің айтарым басқа жоқ, бірақ мен өзім үшін осы конкурста басқа қырлардан ашылдым. Сол үшін көп-көп рахмет. Рахмет, Жамила. Расымен де, Жамила, бұл байқаудың да бір жаңалығы болды, басқа қырынан ашылды. Ал енді біздің ағерке. Қайырлы күн, Диана ханым. Біріншіден 22 наурыз мейрамыңыз құтты болсын, жаңа жыл құтты болсын. Екіншіден Гүлназымды бүгінгі жеңісімен құттықтаймын. Лайықты жеңіс болды деп ойлаймын. Барлығымыз көрдік Айдананың қалай дайындалғанын. Барлық қыздарды құттықтаймын. Мен үшін де өте қатты қобалжу болды. Мен де бұндай жарыстарға қатыспағанмын. Қатысып көрдім, үлкен тәжірибе болды. Негізі жаттай алмайтынмын, оны да кішкене өзімді сынадым деп ойлаймын. Барлығымыз құтты болсын, барлығымыз құтты болсын. Сізде басқа бір қырларыңыздан танылдыңыз. Бекзат екеулеріңіздің жұптық арақатынастарыңызда белгілі сынақтан өтті. Және ерекше дайындықпен бұл байқауға қатысқан біздің Аружан. Диана ханым, рахмет. Барлықтарыңызды мерекелеріңізбен құттықтаймын, жаңа жылдарыңызбен. Енді Гүлназым, сені шын жүректен мисс атағын алғанымен құттықтаймын. Айдана, сені, Нұржамал, өзімді, қалған бүкіл қыздарды. Жалпы негізінде әр қызға бұл кезен бір қиын кезен деп ойлаймын, себебінде қаншама эмоция, қаншама тер, көз жас болды, бірақ соны дәлелдеп халықтың алдында әдемі шығарған біз өзімізге рахмет айтамыз. Және де қосылайық ұжымы осыны ұйымдастырып, бізге істеп беріп, бізге атақ беріп, халықтың алдында әдемі көрсеткендеріңіз үшін сізге де алғыстарымыз шексіз. Барлықтарыңызға рахмет. Рахмет, жан. Нұржамал. Сәлеметсіз бе, Диана ханым, қайырлы күн. Әз наурызбен шын жүректен барлықтарыңызды құттықтаймын. Ең бірінші, Гүлназым, сені шын жүректен құттықтаймын. Өте достойнандай мисқа лайықты қызсың. Және де барша қыздарды құттықтаймын. Осынша талантты қыздардың арасынан екінші вице-мисс атағын алу мен үшін өте бір керемет болды. Және де менің жұбым Хуршетке үлкен алғысымды білдіргім келеді. Басынан бастап маған шын жүректен көмектесіп жүр. Және де сіздер болмағанда біз бұндай өнерімізді жұртқа паш ете алмас едік, өнерімізді көрсете алмас едік сіздер болмағанда. Қосылайық ұжымына ерекше рахметімді айтамын. Және тағы да айта кететін керемет жаңалық, бүгін Хуршет пен Нұржамал жұбына бір ай толып отыр. Шын жүректен құттықтаймыз.
бір ай, бір жылға, он жылға, бір ғасырға, мәңгілікке, шексіздікке ұласа берсін, махаббаттарыңыз мәңгілік, баянды болсын деп айтқымыз келеді, шын жүректен құттықтаймыз. Ал енді Меруерт, бірден қалайша қатысқан түсінбей қалған ару бізде келгеннен кейін бірден басталып кетті барлығы. Рахмет, Диана ханым, ең алдымен қыздарды құттықтағым келіп отыр, Гүлназым, Айдана, Нурка, сіздерді құттықтаймын осы жүлделі орынмен. Қалған қыздарға тоже айтқым келеді, сіздер өте кереметсіздер, мықтысыздар. Айтады ғой, негіз, әр қыздың өзінің басында көрінбейтін тәжі болады дейді. Сол тәжімізді құлатып алмай, әдемі болып болса, сұлу қалпымызды жүре берейік. Қандай әдемі сөз? Аха, және де айтқым келеді, менің редакторым Азамат Мырзаға рахмет айтқым келеді. Себебі мен бірінші күні келген кезде ол кісі айтты, осылай-осылай қатысасың ба деп, мен сол кезде өте қатты ойланып тұрған кезде мотивация беріп, сол кісі қатысуға ынталандырып жіберді. Ынталандырылған, иә, сол кісі болатын. Рахмет сізге көп-көп. Және де тағы бір айтатын нәрсе, осылай әдемі болып жүре берейік. Гүлназым. Диана ханым, барлығы айтып жатыр ғой, негізінде шынымен де осы ұжымға үлкен рахметімізді айтамыз. Ең бірінші әуелі Алла, одан кейін сіздердің арқаларыңыз осылай өзіміздің қырымызды одан самайын ашып, ұялмай көрсетіп жатқанымыз. Және де Айданаға да рахмет айтқым келеді, негізі мықты қарсылас болды, бір-бірімізді жігерлендірдік деп те айтқым келеді. Негізі барлық қыздарға үлкен рахметімді айтамын, негізінде қолдап жатқан көрермендерге де рахметімді айтамын. Және де андай болады ғой, ара-арасында жаңағы кешегі өнер сайысы да мысалға айларымыз теріс қарап қалған кездерде қобалжып, кәдімгідей артта қыздардың қалай қобалжыған барлығын көріп толқыдық, бірақтан да енді аман есен өттік. Құттықтаймын барлықтарыңызды. Рахмет үлкен, мисс. Ал біздің Моля. Енді қалай, ну мен енді внезапно қатысып бастадым ғой, соңғы екі күн қалған кезде қатысам деп. Негізі маған ең бастысы жаңағы жеңу емес та, ал қатысқан жаңа өзімді сынау ретінде осыған мен қалай өзімді көрсете алады екенмін. Және де бір жағынан қосылайық ұжымына үлкен алғысымды айтқым келеді да. Себебі мен кішкентай күнімнен жаңа вокалға барып, кішкене осылай сахнаға шығып айтып, өзімді ән айтып өзімді сынап көргім келді. Осы менің бір балалық шақта арманым орын алды біріншіден. Екіншіден жаңа вокал сабақтарына әне барам, міне барам деп жүрдім, осыны бастап кеттім. Енді кәсіби әнші ретінде емес, бір өзім үшін творчество жағынан. Негізі қыздарды құттықтаймын, Гүлназымды ең бірінші құттықтаймын, осы орынға лайық. Ең басында менің фаворитім болған, мен өзім қасып жатсам да осы Гүлназым үшін болеялы. Айдананы құттықтаймын, және де Нұржамалды, Аружанды құттықтаймын. Басқа қыздарға да рахмет, осында өз-өзімізді сынап, өзімізді жақсы жағынан көрсеткеніміз. Мы молодцы. Рахмет, және Мөлдірдің маған ерекше ұнайтын бір қасиеттерінің бірі, бәлкім ол тікелей өзінің мамандығымен де тығыз байланысты шығар. Өмірінде болмасын, тіпті жеке өмірінде қандай іс дүние болмасын, барлығына бір жеңіл қарау, ол өте жақсы қажет дүние. Әрбір нәрсеге алаңдай бермей, бір алып ұшып емес, барлығын бір жеңіл жібереді. Және ол жағынан Жамила да Мөлдір сияқты, негізінде байқағаным осы, байқаудан түсінгенім, түйгенім дәл осылай болу керек. Кейде әр нәрсені өзінің бір ағымымен жіберген кезде, кейде оның өзінің бір нәтижесі біз ойлағаннан да әдемі болып шығады. Айдана? Диана ханым, енді ең бірінші десетін алғыс айтамын осындай кереметі байқауды ұйымдастырғандарыңыз үшін. Қосылайық ұжымына үлкен алғыс айтамын. Мен әрдайым айтамын ғой, мен неге сондай бір кішкене жауапкершілікпен қарадым, иә, барлығын сондай от и до, енді жақсы болса екен деп ниеттендім. Өйткені біз бір адамның алдында отырған жоқпыз, жүз адамның алдында отырған жоқпыз, миллиондаған халықтың алдында отырмыз. Сол жауапкершілікті адал өттік деп ойлаймын. Өйткені бізде даже сайыс барысында Диана ханым, конкурстар болғаннан кейін, қыздары болғаннан кейін, кей жағдайда Веселенная дегенде бір-бірлеріне тура қастандық жасап, сондай бізде ондай болған жоқ. Байқаймын, қыздар, мен осындай қыздардың арасында отырғаным үшін өте қатты қуаныштымын. Әр қайсыларыңыз лайықтысыздар. Гүлназым, тәжім құтты болсын. Енді аман есен абыроймен осы ханшайым деген атыңа сай бол әрдайым. Қыздар, Нуркаға сразу айтқам, Диана ханым келді. Сондай бір фантазиясымен, кереметтей, білмеймін, билерімен, әндерімен, мінезімен көзге сондай жағымды. Және де Диана ханым, ең біріншіден осы көрермендерге алғыс айтқым келіп отыр. Не істесек те, не істемесек те тура қолдап, сын пікірлерін айтсаң да, барлығы сіздер үшін үлкен рахмет. Рахмет. Іңкәр.
Мен өзімде соңында намысын жерме қастыған едім. Лучше рисковать, чем потом жалеть деп. Және деймін, осы жерде қыздардың барлықтарын құттықтаймын. Титулдарыңызбен сіздер бәрлерің шет-шетіне өте сұлусыздар, өте өнерлі, бәріңіз пысық қыздарсыздар. Бәрлеріңізге бір жақсы жерге барып, жақсы келін болуыңызды тілектеспін. Және де мені қолдаған көрермендерімізге және ер азаматтарға көп-көп рахмет. Және қосайық ұжымына өзіміздің әр қырымызға үлес көрсету үшін үлес қосқандарына көп рахмет. Керемет. Керемет. Енді Іңкәрда соңғы сәтте қатысам деп бел буған аруларымыздың бірі болатын, қатысқанына өкінбейді деп ойлаймын. Мөлдір де аяқ асты қатысып қалған, Меру ерте, біздің Жамила да енді екі ойлы болып жүрген арулар, бірақ дәл қазір бұның барлығы да бір керемет естелік болып, жүздеріңізге бір, екі, үш жыл өткеннен кейін әдемі күлкі сыйлайтын бір архив болып қана қалады ғой. Ал Гүлназым, сізге айтарымыз, енді ханшайым болу оңай іс деп мен ойламаймын. Оның үстіне мис қосылай қатар жеңіп алғаннан кейін бір жыл бойы ел сізге қарайды. Біздің арулар сізге қарап бой түзейді. Сондықтан барлық жағынан пікір болмасын, өзіңізді ұстау жағынан, өзіңіздің жеке өміріңіз, эфирдеген емес, эфирден тыс дүние өмірлеріңізде де дәл осы мис қосылай қатағына сай болып жүрсеңіз, көрерменнің сізге артқан сенімі мен үмітін ақтасаңыз, онда біз сізбен мақтанамыз. Сондықтан іске сәт, бұл да бір үлкен жауапкершілік, бұл да бір үлкен абырой. Және дәл сол абыройды аман есен атқарып шыққан біздің Зухра ханшайымға да алғысымыз шексіз. Өйткені мен толық 100% кепілдікпен айталамын, былтырғы мис қосылайық 2021 Зухра ханымның өмірін түбегейлі өзгертті. Өз-өзіне деген қарым-қатынасы, қоршаған ортаға деген көзқарасы, жалпы Зухра ханым 180 градусқа сол байқаудан бастап өзгерген еді. Есесіне қазір және сол сәтте көрерменнің көзайымына бөленіп, әлі күнге дейін бір ең сүйікті қатысушылардың бірі болып жүрсіз. Сондықтан сізге де көп-көп рахмет, алғысымыз шексіз. Мис қосылайық 2021 атағын өте жоғары деңгейде алып шықтыңыз. Біздің мәңгілік ханшайым болып қала бересіз бәрібір сізде. Сіздің айтарыңыз, Зухра ханым? Диана ханым, жаңа ортаға шығып, жаңа Гүлназым вручать етіп жатты ғой, сол былтырғы кездесіме түсіп кетті, мен де сөйтіп ортаға шыққан. Ностальгия. Ностальгия, иә, өте бір керемет сәттің бірі ғой. Бұл бір мис Қазақстан болмаса да, мен үшін өзі бір сондай дәрежеге дейін барды бұл атақ. Білмеймін, қатты действительно мен негізі қосылайық ұжымына алғысым өте шексіз, өте көп. Действительно, сіз айтып жатқанда менің өмірім қатты өзгерді. Жаңағы адвокат тапқанымда сондай жоқ, оның бәрін айтпауға да болмайды да, Диана ханым. Ол енді осындай бағдарламада отырғаннан кейін халықтың ол бір қалауы, маған деген бір көмектескісі келгені, оның барлығы мен Зухра мәселен үшін емес, ол қосылақта отырып мен танып жатыр ғой адамдар. Сондықтан сол үшін мен ұжымға рахметімді айтамын. Және де қыздардың еңбектері бар ғой. Бұл түнімен ұйықтамау, бұл кәдімгідей еңбек, действительно қаражаттың кетуі, уайым, қайғы. Әр қыз енді жеңіске қатысқаннан кейін ұтып шыққысы келеді, қобалжу болады, иә. Сондықтан қыздардың барлығына молодцы деп айтамын. Және де мен ерекше бір айтып өткім келетіні Айданаға. Айдананың бір ішінде бір сондай бір құштарлығы болды да, енді әркім енді жауапкершілікпен қатысты, өте молодец деп айтқым келеді. Сен ешқашан мұңайма, уайымдама, сен өзіңнің мамаңның, өзіңнің жақындарының мисысың. Біз үшін де сен миссің. Барлық қыздар жа аты аталмай жатыр ғой. Іңкәр, Мөлдір, Нұржамал, Меруерт, Аружан, Ақерке, Жамила, бәліктеріңді керемет қырларын таңдық. Молодцы вообще, мен сөзім жоқ. Кереметсіңдер қыздар. Иә, расымен де барлық аруымызды мақтай берсек, қазір қазақ тілінің көркем сөздері де жетіспей қалатын сияқты, барлығын бірдей сипаттауға, иә, Ақтөре келісіп жатыр, жетпейді, жетпейді дейді. Енді расымен де жүлделі орын жеңіп алған Айдана, сізді де жеңісіңізбен, әділ жеңісіңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Расымен де бірінші күннен бастап асқан бір үлкен құштарлықпен бұл байқауға кірістіңіз, білек сыбана кірістіңіз, өзіңіз дәлелдеймін дедіңіз, дәлелдедіңіз, өз көрерменіңіздің жүрегін жаулап алдыңыз, өз жанкүйерлеріңіздің жүрегінен орын таба білдіңіз. Және расымен де бұл байқауға дейін басталған әңгіме еді ғой, мис қосылайық кім болады, қандай конкуренция болады деген сияқты. Сондықтан дәл осы атақ құтты болсын. Айдана, сізге де айтарымыз, біз сізбен мақтанамыз. Әр көрсеткен өнеріңіз, шыққан таныстыруыңыз, әр идеяңыз өте жоғары деңгейде болды. Сондықтан мақаншыға жалынды сәлем жолдаймыз.
Нұржамал, енді сізді мақтай беруден бізде шаршамаймыз. Өте керемет деңгейде өнер көрсеттіңіз. Сонда бір ертегіде жүрген бір кішкентай ханшайым есебінде әр нәрсені жеңіл түрде, еш нәрсеге алаңдамай, сонда бір күшті нотамен атқарып шықтыңыз. Біз сізбен мақтанамыз, біздің ерке қызымыз, біздің кәтті қызымыз. Енді Аружанға келетін болсақ, Аружан енді біздегі ең қайсар, батыл қыздардың бірі ғой. Тіпті кешегі өнері мен үшін барлық өнерлердің ішінен ең әсерлі нөмір болды. Мен оны қазір енді мойындай беруге болады деп ойлаймын. Байқау өткеннен кейін, сондықтан біз сізбен мақтанамыз, анаңыз сізбен мақтанады. Барлық жағынан, дайындық жағынан, осы байқауға бір өзінің идеяларын құрастыру жағынан да ерекше көзге түстіңіз. Сондықтан сіз де біз үшін нағыз мистердің бірегейісіз, бірісіз. Ақ еркеге келетін болсақ, енді өз айтып жатыр ғой, бұған дейін ешбір бұндай байқауларға қатысып бақ сынап көрмеген едім деп. Енді қосылайық, түрлі дүниелерге адамдарды итермелейді, жақсы жағынан, дұрыс жағынан. Сондықтан сізді шын жүректен құттықтаймыз, сізге деген көзқарасымыз ерекше. Барлық жағынан өзіңіздің ең керемет мисс атағына лайықсыз. Біз үшін барлықтарыңыз мисс деп жатырмыз ғой. Сіз қашанда Бекзаттың миссі болып қала бересіз, Бекзаттың жүрегінің төрінен орын алған мисс ретінде біз сізді сыйлаймыз, жақсы көреміз. Және Жамила мөлдірді мақтап кеттім әу баста, еш нәрсені ойламай, сондай бір жайбарақат кейде атқарып шыққан, ол бізге деген бір ерекше әсер сыйлай білдіңіздер. Сіздерге сол жағынан алғысымызды айтамыз. Ал Іңкәр, ол енді бөлек әңгіме. Іңкәр біздің кішкентайымыз, Іңкәр біздің еркеміз, ең қылықты, қыз қылығымен дейді. Және қызда қылық болмаса, құр шырайдан не пайда дейді. Бұл сізге айтылған нақты сөздер. Іңкәр, жарайсыз, қылығыңызбен талайды жеңіп шығасыз, талай жігіттерді әлі құлатасыз дегім келеді. Сол бір жігіттердің ішінен нақты сізді бақытты ететін ер азамат сізге жолықсын деп айтқым келеді. Ау, сөйлейін дейді, ал сөйлесін. Рахмет. Жоқ, негізі мен ойлайды жүр бәрі күліп потом сөйлейді деп. Просто мына жерде естілмейді да микрофон, бәрі күлдірте береді, соң күлкімге кетеді да. Иә, тағы айтарыңыз Іңкәр. Сізге көп рахмет айтқым келеді. Және қосылайықтың ұжымына біздің осындай әр қырымызды көрсету үшін үлес білдіргеніне көп-көп рахмет. Жаным сол, көп-көп рахмет. Қымбатты көрермен, дәл осылайша сіз болып, біз болып осындай керемет, үлкен, ауқымды іс-шараны да абыроймен атқардық. Сондықтан сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Бізде мисс қосылайық аяқталды. Келесі жылға дейін.